Түркістан облысының тәртіп сақшылары діни кітаптарды заңсыз сатқан азаматты қолға түсірді. Ол облыс орталығындағы базарлардың бірінде кітапты ашық саудалаған. Күдікті полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасымен бірлескен жобада әшкерленді. Полицейлер облыс аумағындағы базарлардың бірінде діни сипаттағы 13 дана кітапты тиісті рұқсатсыз сату дерегін айқындады. Тәркіленген әдебиеттерді Түркістан қаласының діни істері басқармасына сараптамаға жіберді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 490-шы бабы 1-ші бөлігі 3-ші тармақшасымен Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңнамасын бұзу әкімшілік хаттамасы толтырылды. Түркістан облысы полиция департаменті экстремизмге қарсы қимыл басқармасы қызметкерлері Түркістан қаласы орталық базар аумағында діни әдебиеттерді заңсыз сату дерегін анықтады. Аталған факт Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 490-шы бабымен хаттама түзіліп, алынған заттай дәлелдемелер сараптамаға жолданды. Түркістандағы студенттер жатақханасында иттердің көмегімен рейд жүргізілді. Тәлімгерлердің есірткі пайдалану дерегін әшкерелеу бойынша қолға алынған шарада бірде бір қылмыстық әрекет байқалмады. Жастар арасында есірткіге әуестікті сейілту мақсатында өткен шарада студенттерге түрлі ақыл кеңестер берілді. Салауатты өмір салтын ұстану ұсынылды. Ішкі істер министрінің нұсқауына және Түркістан облысы полиция департаменті басшылығының тапсырмасына сәйкес Түркістан қаласы аумағында орналасқан жастар жатақханасын студенттер жатақханасы арасында есірткі қылмысын және нашақорлық қылмысын алдын алу мақсатында кинология қызметі орталығының арнайы даярланған қызметтік иттермен рейдтік тексеру іс-шаралары жүргізілді. Осындай іс-шаралар облыс көлемінде тағы да жалғасын табады. Есірткімен күрес қоғамдағы маңызды міндеттердің бірі саналады. Елімізде синтетикалық есірткіні өсіру, сақтау және таратуға қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Сонымен қатар есірткінің қай түрі болса да адамның ағзасын улап тәуекелдікке душар ететіндігі нарколог дәрігерлер айтып түсіндіруде. Яғни синтетикалық есірткіден өсіп келе жатқан жастарды қорғаудың маңызы зор. Перизат Биназарқызы, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.